Сәлеметсіздер ме балалар? Менің есімім Айгерім. Мен Айплюс Республикалық білім беру орталығының қазақ тілі пәні мұғалімімін. Бүгінгі жаңа сабағымыздың тақырыбы сан есімдер. Жаңа сабағымызды бастамас бұрын өткен сабақтың бақылау жұмысын талдап өтейік. Бірінші сұрақ. Сын есім шырайларының саны. Жауабы Д. 4. Екінші сұрақ. Жай шырайдың түрі. Жауабы А. Үлкен. Үшінші сұрақ. Салыстырмалы шырайдың түрі. Жауабы С. Үлкенірек. Келесі сұрақ. Тау жұрнағы дұрыс келетін сын есім. Жауабы Б. Алыс. Бесінші сұрақ. Қып-қызыл бұл сын есімнің қай түрі? Жауабы С. Күшейтпелі шырай. Келесі сұрақ. Ып, П бұл қай шырайдың жұрнақтары? Жауабы Б. Күшейтпелі шырай. Жетінші сұрақ. Асырмалы шырайдағы сын есім. Жауабы А. Ең бақытты. Келесі сұрақ. Салыстырмалы шырайдағы сын есім. Жауабы Б. Ұзынырақ. Келесі сұрақ. Жап-жасыл сын есімнің шырайы. Жауабы Б. Күшейтпелі шырай. 10-шы сұрақ. Сын есімнің жай шырайы. Жауабы Б. Тар. Сан есім. Сан есім заттың санын, саналу ретін, мөлшерін білдіретін сөз табының бірі. Сұрақтары қанша, неше, нешеу және нешінші. Мысалы, Жамбыл 100 жас жасаған. Неше жас? 100 жас. Төртеу түгел болса төбедегі келеді, алтау ала болса ауыздағы кетеді. Мұнда сан есім нешеу деген сұраққа жауап береді. Төртеу, алтау. Сан есім құрамына қарай екіге бөлінеді. Дара сан есім және күрделі сан есім. Дара сан есім. Бұл бір түбірден құралған негізгі және туынды сан есімдер. Мысалы, 3, 10-шы, 50-дей, ондаған, 100, алтау, мыңдаған, 10-нан, миллионыншы, 60-тап, 100-деп және тағда басқалары. Күрделі сан есімдер. Күрделі сан есімнің жасалу жолдары. Бірінші, екі немесе одан да көп түбірдің тіркесуінен жасалады. Мысалы, 25, 40 шақты, 86, 9,6-дан 3, 3 ширек, 100 мыңдай және тағда басқалары. Екінші жасалу жолы. Сөздердің қосарлануы мен қайталануынан. Мысалы, 2-2-ден, 7-8, 5-6, 9-9-дан, 20-30-дай және 1-1-ден. Үшінші жасалу жолы сөздердің дыбыстық өзгеріске ұшырап кірігуінен жасалған күрделі сан есімдер. Мысалы, 80, 8 және 10 сөздерінің кірігуінен жасалған. 90, 9 және 10 сөздерінің кірігуінен жасалған. Сан есімдер мағынасына қарай 6 түрге бөлінеді. Бірінші есептік сан есім, екінші реттік сан есім, үшінші жинақтық сан есім, төртінші болжалдық сан есім, бесінші бөлшектік, алтыншы топтау сан есім. Есептік сан есім. Бұл заттың нақты санын, есебін білдіреді. Оның сұрақтары қанша, неше. Есептік сан есімдер дара және күрделі түрде де кездеседі. Дара сан есімдер 4, 70, 1000, 8, 5, 9. Күрделі есептік сан есімдер 63, 79, 15, 37, 49. Есептік сан есімнің басқа түрлерін жасауға негіз болады. Екінші сан есімнің түрі реттік сан есім деп аталады. Ол заттың саналу ретін білдіреді және нешінші деген сұраққа жауап береді. Есептік сан есімге төмендегі жұрнақтар жалғану арқылы реттік сан есім жасалады. Бірінші, ыншы, 49-шы, 60-шы, 10-шы және тағда басқалары. Ыншы, мысалы, 35-ші, 3-ші, 50-ші, 100-ші. Түбір сан есімге ыншы жұрнағы жалғанады. Мысалы, 66-шы, 6-шы. Інші жұрнағы 42-ші,
жетінші және тағы да басқалары. Үшінші сан есімнің түрі жинақтық сан есім деп аталады. Ол заттың жинақталған санын көрсетеді. Оның сұрағы нешеу? Жинақтық сан есім бірден жетіге дейінгі сан есімге ау, еу жұрнағы жалғану арқылы жасалады. Мысалы, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу. Одан басқа сан есімдерге бұл жұрнақ жалғанбайды. Дауысты дыбысқа аяқталған 2, 6, 7 сан есімдеріне ау, еу жұрнағы жалғанғанда түбірдегі соңғы дауысты дыбыс түсіп қалады. Мысалы, 2, еу, екеу, 6, ау, алтау, 7-ге еу жұрнағы жалғанғанда жетеу болып жазылады. Енді сендерге тапсырма. Санды сөзбен жазыңыздар. Құрамына қарай түрлерін ажыратыңыздар. Бірінші тапсырманың жауабын тексеріп көрейік. 11-ші сынып. Мұнда сан есім 11-ші күрделі. Екінші 5-ші бап. 5-ші дара сан есім. Екінші бұйрық. Екінші дара сан есім. 2007 жыл. Мұнда күрделі сан есім. 9-шы мамыр. 9-шы дара сан есім. Сәрсенбі 3-ші күн. Мұнда сан есім дара. 5-ші адам. Дара сан есім. 21-ші ғасыр. Күрделі сан есім. 45-ші пәтер. Мұнда күрделі сан есім. 1-ші тарау. 1-ші бұл дара сан есім. Енді сіздерге екінші тапсырма. Сұрақтарға жазбаша жауап беріңіздер. Екінші тапсырманың жауабын тексеріп көрейік. Мұқият тыңдаймыз. Бірінші, олар нешеу? Жетеу. Екінші, кітап нешеу? Алтау. Біз нешеуміз? Бесеу. Сенің отбасың үлкен бе? Біз төртеуміз. Ағаңның баласы нешеу? Екеу. Аудиторияда тақта нешеу? Біреу. Үстелде кесе нешеу? Үшеу. Адамның көзі нешеу? Ал аяғы ше? Екеу. Ол да екеу. Адамның саусағы нешеу? Жауабы бесеу. Иттің аяғы нешеу? Жауабы төртеу. Енді сіздерге үшінші тапсырма. Реттік сан есімдерді есептік сан есімге айналдырыңыздар. Тапсырманың жауабын тексеріп көрейік. 5 үй, 7 қабат, 3 сұрақ, 98 бет, 4 касса, 26 қатар, 1 пәтер. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сіздерге жаңа тақырып түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.